Елімізде сүт бағасы тағы да өсті. Ағарғаның орташа жылдық құны 15%-ға, бір айда 2,5%-ға шарықтап шыға келген. Қазақстанның сүт одағы мемлекет кәсіпкерлерге қол ұшын созып, субсидия мәселесін қайта қарастыруды сұрайды. Әйтпесе, сүттің бағасы тоқтамай қымбаттай беруде мүмкін деп отыр. Ағарған бағасының аспандауына не себеп? Толығырақ тілшіміз Салтанат Шырынхан тарқатып берсін. Елімізде әлеуметтік маңыз бар азық-түлік саналатын сүттің бағасы ай сайын өсуде. Мәселен, қазан айының өзінде ағарғанның құны 2,5%-ға қымбаттаған. Оған себеп те көп. Мәселен, мына фермадағы шаруалар соңғы жылда бағаны ұстап тұру мүмкін болмай жатқанын айтады. Өйткені жемшөптің қымбаттағаны кесірін тигізуде. Сол себепті зауытқа былтыр сүттің 1 келісін 150 теңгеден өткізсе, биыл 197 теңгеге көтеруге тура келіпті. Жемшөп болғанда малға тек қана жемшөп бермейсің ғой, онда соль бар, кальций бар, премикстар бар, барлығы шетелден келінеді. Сол себепті шетелдің валютасымен ақша төленгендіктен шетелден қымбат келеді. Ал бізде елімізде тек қана жүгері ғана, вот силс, жоңышқа егеміз, арпа егеміз, вот сол үшеуі ғана толық емес, толық қармай база жоқ елде. Шетелден көп препараттар алынады. Мұнда сиырлар қолмен емес, арнайы аппаратпен сауылады. Жабдықтың барлығы толық автоматтандырылғандықтан адамның араласуын аса қажет те етпейді. Сол себепті 8 сауыншы 2 ауысыммен жұмыс істейді екен. Жалпы фермада 920 сауынды сиыр бар. Одан күн сайын 20 тоннаға жуық сүт алынады. Осылайша сүтті сауға адам аз жұмылдырылғанымен ірі қараны баптап күтуге әр маманның көмегі қажет дейді шаруалар. Яғни туылғаннан бастап өнім бергенше оны өсіру, жем шөбін беру оңай шаруа емес. Сол себепті мемлекеттен берілетін көмек құнын өсірсе деген ниетте. Дәл осы мәселені сүт одағындағылар да көтеріп отыр. Елімізде барлығы қымбаттап жатыр. Сәйкесінше сүттің бағасы да өскен. Енді мемлекеттен кәсіпкерлерге қолдау қажет. Баға одан әрі шарықтамас үшін ауыл шаруашылығы министрлігі субсидиялау мөлшерлемесін қайта қарастыруы керек. Өйткені қазіргі белгіленген мөлшерлеме сүт саласындағылардың көңілінен шықпайды. Бұдан бөлек дәнді дақылдардың құны да аспандап тұр. Шаруаларға берілетін субсидияның талабын тізіп берген министрлік мемлекеттен көрсетілетін көмек жеткілікті дейді. Оған биыл бюджеттен 18 миллиард теңге бөлініпті. 2017 жылы 4 миллиард қарастырылған болса, осы биылғы жылы 24 миллиард қарастырылған. Оның ішінде жаңағы сүтті өндіруге 18 миллиард қарастырылған. Субсидиялау бағдарламасына сәйкес инвесторлардың жабдықтар мен ауыл шаруашылығы жануарларын сатып алуға, сондай ақ құрылыс монтаждық жұмыстарына жасалған шығындарын 25%-ға дейін өтеу қарастырылған. Ал экономистер сүт өндірушілермен қоса жемшөп егетіндерге де субсидия қарастырса дейді. Өйткені қымбатшылық дәл осы мал азығының аспандауынан туындап тұр. Соответственно, не будет расти. Егер жемшөптің бағасы қол жетімді болса, сәйкесінше сүт бағасы да өспейді. Қымбатшылықтың туындауына ең алдымен әлемдегі болып жатқан жағдай себеп. Шетелдерде дәнді дақылдардың бағасы бір жылдың ішінде 50%-ға дейін шарықтап шыға келді. Яғни сыртқы факторлардың кесірінен сүтті, сүт өнімдері де бағасын ұстап тұра алмай жатыр. Министрлік келтірген мәлімет бойынша субсидия ірі қарасы 50 бастан асқандарға беріледі. Оны кәсіпкерлер жеке мал басына есептегенде жеткіліксіз екенін айтып отыр. Сөйтіп сүттерін зауыттарға шикізат ретінде жоғары бағада өткізуге мәжбүр. Әрі қарай делдалдар арқылы сүт өнімдері дүкен сөрелеріне жеткенше тіптен қымбаттай түседі. 1 литрі 450 теңгеден бастап 1000 теңгеге дейін жетеді. Салтанат Шырынхан, Алмас Әбдеш, Вячеслав Тимофеев, КТК.